Хэллоуин. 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 Сен қайдасың? Негізінде Хэллоуин өте көне әрі тарихы терең мереке. Оның өз дәстүрі, аңызы әрі терең тарихы бар. Негізгі атауы Самайн болған. Жаз бітіп, күн суыта бастағанда ежелгі путқа табынушылар аталған мерекен атап өтетін болған. Путқа табынушылар бұл мерекеде өлі мен тірілер әлемінің есігі ашылып, өлілер біздің жер бетін кезіп жүреді деп санайды. Бұл мерекенің жасы біздің қазіргі күнтізбемізден де үлкен, яғни 2000-нан астам жыл бойы тойланып келеді. Мұсылмандар түгілі, діндері біздің дінімізден анағұрлым ерте пайда болған христиандардың өзі бұл мерекені мойындамайды. Сондықтан да дін өкілдері бұл мерекеге түбегейлі қарсы. Дегенмен де қанша айтса да, қарсылық танытса да, қарапайым халық бұл мерекені тойлауды тоқтатпақ емес. Бұл мерекенің түпкі мақсаты шайтандарға жақындау, ал бұл дін жүзінде тыйым салынған нәрсе. Беттерін албастылап, жынның киімін киетін адамдар бұл мерекенің тарихын біле бермейді. Христиан діні тарай бастағанда дінге иман келтірген адамдар бұл мерекені шайтандарға қарсы және барлық қасиетті әулиелердің қайта тірілу мерекесі деп қабылдаған. Ал сол кездегі шайтанның бейнесіне ену, шайтанның ең әлсіз тұсы оның өр көкіректігі, содан қысу болатын. Адамдар күлкілі құйрықтар қыстырып, қызыл мүйіз тағатын. Алайда қазіргінің адамдары осы мерекенің сол кездегі мақсатын мүлдем ұмытып, Хэллоуинді шайтандармен жақындасу деп түсінеді. Ирландықтардың аңызы бойынша, сол кезде өмір сүрген Джек атты ұрының жанын алуға Эбілис келеді деседі. Алайда Джек Эбілісті алдап, оған оның жанын алуға ешқашан келмеймін деп уәде бергізеді. Ұзақ уақыт өмір сүрген Джек жұмақтың есігіне кіре алмайды. Себебі оның жер бетінде жасаған күнәсі тым көп еді. Одан кейін тозаққа кіруге тырысады. Бірақ Эбілис уәдесінде тұрып, оның жанын алмайды және Джек оған жек көрініштеді. Қайда барарын білмей дал болған Джекке Эбілис қарқылдап күліп, жанып тұрған көмірді лақтырып жібереді. Джек қалтасындағы асқабақтың ішіне көмірді салып кете барады. Осыдан кейін ол шам шырағы бар Джек атанып кетеді. Оның жан адасып, жер бетін кезіп жүреді деген аңыз осыдан шыққан. Аталған оқиға аңыз болып кеткенімен өмірде болған оқиғаның негізінде тараған деседі. Балшықтың газы кейбір өлі өсімдіктермен қосылғанда біртүрлі жарық береді, ал жанына жақындағанда өшіп қалады. Бұған қатысты ғалымдардың ресми негізі пайда болмайынша, адамдар бұл қақпанға түсіп қалған адамдардың жаны және олар тозаққа не жұмаққа кіре алмай адасып жүр деп санаған. Кейбір ирландықтар асқабақты немесе қызылшаны Джектің шамын жасау үшін қолданады. Кейбірі зұлым рухтарды қуу мақсатында қолданады. Бірнеше жыл бұрын Европаның бір елінде хаттасушы Хэллоуин мерекесінің алдында бір үйдің шатырынан шын мәйітті көргендей болады. Ойында ештеңе жоқ хаттасушы бұл мерекеге арналған декорация шығар деп өз жолымен кете барған. Алайда бірнеше сағаттан соң ол өзі келер алдында бірнеше сағат бұрын өліп қалған адам екенін біледі. Марқұмның туыстары хаттасушыға дер кезінде полицияға хабарласпаған үшін қатты ызаланады. Дегенмен де бұл Хэллоуин мерекесіне қатысты жалғыз қорқынышты қойға емес. Американың бір штатында осы мереке қарсаңында көшеде келе жатқан адамдар талда асылып тұрған адамның мәйітін көреді. Оның маңдайында Happy Halloween деген жазу қанмен жазылған. Лос-Анджелес қаласының тұрғындары мерекені тойлауға шыққанда көшеде өлі жатқан әйелді көреді. Жақындап қараса әйелдің екі көзіне оқ атылған. Ең қызығы барлық оқиғалардың сараптама нәтижесі бойынша суицид екендігі анықталған. Бұл мерекенің арнайы киімдері жоқ. Оны тойлайтын адамдар өздеріне ұнаған кейіпкерлердің киімін кие алады. Бірі экстрасенс болса, бірі пері, бірі шайтан, бірі тағы да басқа образда киінеді. Дегенмен де бұл мерекені тойлаушылар, ежелгі путқа табынушылар бұл күні өлі рухтар жер бетін шарлайды. Ал көшеде жүргенде, қорқынышты киімде жүргендерге олар мүлдем тиіспейді және танымайды деп санаған. Тіпті ежелгі осы мерекені атап өтушілер беттерін жасырып, маска тағып таң атқанша ауылдарынан алыс жерде болып, өз ауылдарына мүлдем жоламаған. Ондағы мақсаттары жын шайтандарды пәле жаланы өз ауылдарынан алыстату. Бұл мерекеге қатысты мынадай пікірлерде қалыптасқан.
тәтті жинайтын балаларға кейбір ақылынан адасқан адамдар оланған кампиттер немесе ине, алмас секілді қауіпті заттарды салып жібереді деген сөздер бар. Мұны өліп алған кейбір ақылдылар, мұны путқа табынушылар, мыстандар мен шайтанға табынатындардың әдей істеп жатқан деген қауесет таратқан. Тіпті кейбір тәтті шығаратын кәсіпкерлер бақталастарының бизнесін көрету үшін осындай сәттерді пайдаланған. Кампитке қатысты мынадай қорқынышты қылмыс орын алған. Әмия немесе өмір деп аталатын ойынды ойнауға шыққан балаға кәмпит береді. Оны үйіне келіп жегеннен кейін бала көз жұмады. Белгілі болғандай, баланың өмірі көп ақшаға сақтандырылған екен. Әкесі баласын ұлап өлтірген. Мұның барлығы соттың тергеу жұмыстары кезінде анықталады. Өзінің қылмысын жасыру үшін ол осы мерекенің атын жамылған екен. Тағы бір оқиғада кішкентай бала бұзылған кәмпитті жеп көз жұмады. Сараптама оның көп мөлшердегі героинді қабылдағанын растайды. Оған берілген кәмпиттердің ішінде наша болған. Сондықтан да ата-аналар балаларының бөтен адамдардың берген тәттілерін жемеуін қадағалауы тиіс. Бұл ойын осы мерекенің ең танымал бөлігі, әсіресе американдық балалардың басым бөлігі осы ойынды ойнайды. Дегенмен де бұл ойын емес, ежелгі дәстүрдің бір болып табылады. Британия мен Ирландия елдерінің кедей адамдары күн суыта бастаған кезде қайыр сұрайтын болған. Олар үшін кез келген көмек маңызды болған. Ал Америкаға бұл дәстүрді ирландықтардың өздері әкелген. Олар сол жақтағы бұзық кедейлердің балаларынан құтылу үшін оларға тәттілерді беріп шығарып салатын болған. Сонымен бұл ойының ежелгі атауы қайыршылар түні деп аталған. Бұл мереке қарсаңында түнде көшеде келе жатқанда артыңыздан әлдекімдердің келе жатқанын байқасаңыз, бұрылып қарауға болмайды деген ырым бар. Бұның соңы қателік әкеп соғуы мүмкін деп сенеді. Дәлірек айтқанда артыңыздан ажал келіп тұруы мүмкін. Егер оның бетіне қарайтын болсаңыз, сол жерде өліп кетуіңіз мүмкін деп сенеді. Бұл түн палашатындар мен қара магия жасайтындар үшін де маңызды. Себебі бұл түні жер бетіне өлі аруақтармен қатар жын шайтандар түседі деп сенеді. Бірі қолына шырақ алып, қараңғы бөлмеде айнаның алдында отырса, бірі өлілермен сөйлесу үшін небір рәсімдерді жасайды. Көптеген американдықтар елес бар үйлерге қатты қызығады. Достарымен жиналып, ерекше тылсым оқиғалар орын алатын жерлерге бару олардың сүйікті хобби іспеттес. Олар тіпті табыттың ішінде жатып, үйіне келген адамдарды қорқытуды да жақсы көреді. Бірде осындай жағдайлардың салдарынан бір әйел қатты жарақат алған. Табыттың ішіндегі тірі адамды көрген қыз әйелді қолына түскен затпен аямай ұрған. Бұл оның қорқыныштан туындаған қорғаныс рефлексі болып шықты. Сиқыршылар мен мыстандардың отанысынан алатын бұл қалада аталған мереке ерекше қарқынмен тойланады. Бұл қалада мыстандар мен сиқыршыларға арналған көптеген дүкендер бар. Аталған қалада Хэллоуинсіз-ақ жыл бойы көшеде қорқынышты адамдар кезіп жүреді. Өмірінде бір рет осы қалада болған адам мұндағы қорқынышты атмосфераны ешқашан да ұмытпасаны. Құрметті достар, сіздің бұл мерекеге деген көзқарасыңыз қандай және бұны тойлайтын адамдарға не айтасыз? Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.